Хей, сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Армани. Бүгінгі видеода, достар, біздер деген, короче, әженің үйіне баратын боламыз, өзіміздің туған әжеміздің үйіне. Бүгін таксимен баратын боламыз. Сондай ойын екен. Ендеше бастайық. Ал, достар, біз жүрдік, ал ендеше кеттік. Загрузка история. Жаңа неде оқыған кезде мен описаниесында бір күшті болады дейді, әйтеуір бірдеңе дейді. Енді ағылшынша екен, но бір жаман. Загрузкасы өте көп. Мен стопқа қойып не қыламын. Так, біз келдік. Привет, ребята, я так рад, что вы смогли добраться в домой. Приятно познакомиться. Мынау біздің әжеміз, мынау менің, короче, ағам. Мы только что закончил все приготовлено к мою день рождения. Достар, мына кімнің несі, туған күні ағамның, короче, соған дайындалыпты. Біз енді барамыз. Короче, басталды ойын. Walk to the door. Үйге қош келдің. Енді үйге кіреміз. Бізді жылы-жылы қарсы алды. Так что вы думаете? Взгляд постаревший. Очень красочно, обожаю. Ида, короче. Жақсы, спасибо, не станется оглядываться мне. Оқып үлгермейді екенсің. Мынау не, мына мысықтың жататын жері. Холодильниктен бірдеңені алайық дейді. Жарайды. Аптечка. Ол неге керек? Че-то мен мына жерден бір қорқып тұрмын ше. Ребята, посмотрите, что я нашел. Что такое? Не уверен, может, это подарок. Если это подарок, то почему он заперт, не завернут? Мы должны помолчать, пока он не услышал. Олар әлі естімеді. Орысша білетіндер не, сөйлей береміз ғой, короче. Все в порядке? Да, да, нормально деп қойсаң, иә. О да, отличная вечеринка. Мен ана мына кімнен, ағамнан қорқып тұрған жоқпын, ана әжеден қорқып тұрмын ше. Бір түрі деген біртүрлі. Дастарханға отырайық дейді, короче. Кеттік енді, отырайық. Бірдеңе жейік дейді. Мына жаққа кетіп бара жатыр. Отырайық. О, тамақ берді. Бургер жейміз. Бургер. Бургер Кинг, говно деп кетсең. Вау, это пострашающе. Я знаю правильно, очень вкусно. Ай-ай-ай, я да, вкусно, да. Я знаю. Жеп қойды уж. Прикинь. Ой, спасибо, я так рад, что вам вместе понравился. Я не очень хорошо себя чувствую. Дұрыс айтады. Өйткені ана әжеден қарағанда сен біртүрлі болсың. Боже, ты в порядке? О боже, у тебя аллергия на что-нибудь? У меня аллергия на арахис. Наверное, я перепутал его с шоколадом. Что принесли, что будут на экстренный случай? Да, в моем сумке. Быстро найдем сумку. Енді, ема. Табу керек па не сумканы? Мен қаяқтан табамын оны? Мына жаққа барынбайды. Қаяқтан табамыз? Мә, 18, 17. Давай, давай, тез табу керек. Қайдан табамыз оны? А, міне, міне. Тұр ғой, міне. Ух. Ал, ух, болды. Мен өзім алып, өзіме рахмет айтамын ба не? Бір бәле. Я без проблем не мои. Я чувствую, что каждый раз, когда я иду куда с друзьями, я какого-то всегда аллергия на что-то. Ну, прежде чем начнем вечеринку, я собираюсь сбегать в магазин, чтобы собрать угощение. Хорошо звучит. А, магазинге барады, короче. Бабушка, мы поможем тебе прибраться. Не волнуйся об этом, мы поможем. Ой, спасибо, вы очень добрый. А, короче, бірдеңе қарап қой дейді. Енді түсінбедім да. Не зат табу керек? Че? 56, 55 қаяқтан табамын? Мынаған қара, е. Далаға шығамыз. Жоқ. Енді қаяққа? Қазір біз үлгере алмай қаламыз ғой. Мына есік неге жабық? Тез, тез, тез. Қайдан табамыз оны? Давай, давай, тез, тез табу керек қой. Мына ағам да айтпайды екен, е? Мына неге екінші этажға бара алмаймыз біз? Давай, давай. Түсініксіз ойын екен, ей. Келесіде дұрыс ойын түсіретін боламын, достар. Тек сіздерден қолдау болғаны. Так. 9 секунд қалды. Е, ма. Не істеймін мен? Қаяқтан табамын? Мыналар алынбайды. Әне, мынау алмас па? Ай, істеші. Мы не успели во время, но я рад. В любом случае мы подождем, пока мы посмотрим телевизор, пока мы ждем. Бабушка. Жарайды. Короче, біз телевизор қарайтын боламыз. Кеттік ал онда. Жүре. Джерри, Джерри. Жүрсін қара. Ой. Так. Телевизорда аппақ экран не көрсетіп отыр? Дым да көріп тұрған жоқпын. Ha, код жүр ана. Бірдеңе көрсетіп отыр. Екі қыз. Төбеден біреу құлады. Сонда не болды? Очень интересно зат ғой. Не сонда, мен дым түсінбедім. Вау, взгляд, шутка. Да, я согласен. Ну, уже довольно поздно, как думаешь, бізге ұйықтау керек па? Біз енді қаласаң, әрине. Жүр, давай дейді. Жарайды, жарайды. Жүр онда, кеттік. Түсейік. Біз мүмкін әжені күтерміз. Ол қазір келеді. Оған дейін біз күте тұрайық. Следить, артынан ер дейді. Жүр онда. Аты Джерри. Ей, не істеп жүрсің? Болса, бұлшырай бермей. Так. Келдік. Вау, Джерри, твоя комната, взгляд так круто. Согласен, там столько всего. Ну, если вы хотите, мы можем поступаться в подальше. Так, мына жерде ойын ойнаймыз сонда. Бірдеңелер шұққап ойнап отырамыз ғой мына примерно, да? Не істеп жатыр мынау? Че, ішіп жатыр ма? Не зат? Нені? Біртүрлі екен, да? Бас дейді. Басылмайды ғой. Печенье бар менде тек. Аптечка болды. О, доп. Давай. Ой, ё-моё. Ал давай. Иә, ұйықтайық дейді. Қаяқтан ұйықтау? Жаңа ғана ойнадым. Жарайды, жарайды, ұйықтайық дей салады, иә, болды. Келді ме екен дейді ана әже. Мен де қорқып тұрмын шынымен. Келсе келеді ғой. Да, возможно. Все порядка, у нас что будет порядка. Ода проблема болмайды, ода. Но это делает меня безопаснее. Мхм. Онда ұйықтайық. Қайырлы түн. Қайырлы түн, Джерри. Ал ұйықтадық. Достар, прикиньте, терезенің сынған дауысын естіді бұлар. Что вот он опять? Что происходит? Все порядка сенде? Сенде бәрі жақсы ма? Мен бұл қатты дауыстан мен төменде деп ойлаймын. Это бабушка дейді, короче. Проверим, не болғанын көрейік. Оған поможет, помощь керек па? Көмек. Давай, жүр дейді. Түсейік. Ей, о, болды. Е, күте тұрсай. Давай, давай, давай. Ой, мына жерден де секіре алмайды екен, ә? Видишь, парни, которым беспокоиться, давай, парни, подниматься. Бұл әже болуы мүмкін. О чем ты? Посмотри в лицо, она успокоится. Ема, келе жатыр ғой, қаш. Ойбай. Қаш дей ма? Что ты делаешь? Отойди. Не волнуйся, я просто помогу ей вернуться в постель. Прикинь, Джерри жоқ, өлтірген сияқты оны. Әже. Ё-моё. Әжеден қаш дейді. Е, келе жатыр, қаш мынадан. Ойбай, қайда қашамын мен сонда? Мынадан ба? Ойбай, жезім бірақ қалып қашу керек тез тез. Қаш, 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 қаш. Мә, есік. Қайда қашамын сонда мен? Ей. Өлтіріп тастады, прикинь, ё-моё.